Облыс орталығында героин сатып келген 34 жастағы екі келіншекке сот үкімі шықты. Біреуі Петропавл қаласының, екіншісі Қызылжар ауданының тұрғыны. Олар есірткіні өз үйлерінде сақтап, облыс орталығында келіп саудалаған. Бұл тергеу амалдары барысында белгілі болды. Екеуінен табылған героиннің жалпы салмағы 70 граммды құрады. Бұл аса ірі көлемдегі есірткі болып саналады. Бірне бірі туыс болып келетін екі келіншектің бұрындары басы істі болмаған, біреуі тұрмыс құрмаған. Бүгін сот оларға 10 жыл жаза кесті. Барбина мен Диченконы 10 жыл бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарылды. Олар жазасын жалпы режимдегі түзету мекемесінде өтейді. Екеуінің қылмыстық жолмен тапқан мүліктері тәркіленеді.